Кәдімгі дәндер жарылсынан, сіз бен біз сүйсіне жейтін қытырлақ тәтті пайда болады. Я, ежелгөнділер жүгері дәнінің осында ерекше қасиетін кезде соқ байқаған. Бүгінде попкорнды жақсы көрмейтіндер кем деген. Попкорн тарихы кино индустриясымен тығыз байланысты. Алғашқыда кинотеатр иелері залды бүлдірмеу мақсатында тағам саудасына тыйым салған. Алайда 20-шы ғасырдың басында кинотеатрлардың тағдыры қыл үстінде болды. Билет бағасын төмендетіп, іске басар сатуға тура келді. Нәтижесінде табыстың шамамен 60% тәтті жүгерінің еншісіне тиді. Таласа жейтін бұл тәтті құрамында қант пен өзге қосылғыштар мөлшері шамадан тыс болмаса, денсаулыққа пайдалы көрінеді. Оның құрамында көмірсулар мен ақуыз, бодарумендері болады. Ең қызығы, жүрек ауруларына тосқауыл болатын полифенол мен антиоксиданттар да бар. Тәтті қытырлақтың еш зияны жоқ деп адаспаңыз. Тұздалған попкорннан кейін міндетті түрде шөл қысып, ағзадағы баланс бұзылады. Қант қосылған тәтті түрінің калориясы көп, әрі асқазаныңызға ауыр болады. Ал майлылығы жоғары болса, бауырыңызға залал келтіресіз. Сондай-ақ, өзге дәмдеуіштер асқазан ауруларын тудыруы әбден мүмкін. Сондықтан, ең дұрысы үй жағдайында жасалған попкорн. Десе де, кез келген жүгеріден попкорн жасай алмайсыз. Дақылдың ылғалдылығы жоғары болу керек. Арнайы жүгері дәндерін сатып алып, өз асханаңызда азғантай майға қуырып, немесе қысқа толқынды пеште дайындауға болады.